Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 1250 орындық студенттер үйінің іргетасы қаланды. 9 қабатты ғимарат, асхана, компьютер залы, демалыс орны сондай-ақ мәдениет залдарымен қамтылмақ. Ал екі студент тұратын әр бөлменің өз душ кабинасы мен әжетханасы болады. Жаңа студенттер орталығы құрылысын 2021 жылдың 42 айында толық аяқтау жоспарланған. Аталған жоба Самұрық құрылыс компаниясы арқылы жүзеге асады. Бұл жатақхананы қазір біз осы белгілі Самұрық құрылыс компаниясымен бірігіп, бүгін осы жұмысты қолға алып бастап отырмыз. Шынында да бұл кампуста тұрған өте ыңғайлы, орында жаңғайлы, қаланың ішінде де өте жақсы жерде тұр. Және де бұл жатақхана қазір 17 жатақхана болып отыр.